Еліміздің 5 өңірінде дауылды ескерту жарияланды. Онда жел екпіні секундына 20 метрге дейін жетеді. Әсіресе оңтүстік аймақтарды қолайсыз ауа райы күтіп тұр. Түркістан облысын тұман басып, сынап бағанасы күндіз 3 градусқа дейін төмендейді. Ал Жамбыл облысында термометр бағаны -20 көрсетеді. Синоптиктер Павлодар өңірінде де күн суытып, 16 градус нөлден төмен болатынын болжап отыр. Боран соғады.